Ассаламу алейкум. Құтлы диярымызды және жаңа бір күн. Ассаламу алейкум. Бүгін кешегіден, ертең бүгінгіден өзгешелікке ие болған ғанимет мәуірділер, әмемізге ырысқы несебе бақыт алып келсін. Көліңізге түйіп қойған жақсы ниетлеріңіз, арзу үмітлеріңіз әмелге ассын. Тыныш һәм абат жұртымыздың келешегі үшін, оның гүлеп, жайнауында минет етіп адырған замалласларымызға ерте таңнан ісіңізге рәуаш тілеп, ассалому алейкум Қарғалпақстан көрсетуінің нәубеттегі санын басылаймыз. Әзізлер, бүгін июн айының 18-ші сәнесі, әптенің болса мүбәрек жұма күні. Жаз маусымының әйне зауқыларға толы мәуірділері. Дұрыс айтасыз, Тұрдана, бұл маусымды жақсы көрмейді оған адам болмаса керек. Себебі пісікшілік мәхәлі, көпшілік кәсіп иелері һәм жас балаларымыздың демалыс күнлері басланады. Қолласы көплеген себеплерді келтіруіміз мүмкін. Дұрыс айтасыз, бұл маусымды жақсы көрмейді оған инсанның өзі жоқ. Көрсетуіміздің дөрітушілік топары жаз хақында әжайып суретлеме тайырлап қойған. Демек, қазір біргелікте тамаша етсек, һәм бұл маусымның әжайып мәуірділерімен біргелікте зауқ алсақ. Мархамат, біргелікте тамашалаймыз. Ана табиаттың өзіне лайық сыр әндешелері болады. Бәлкі, уақыт деген ұлы жүйрік жанзаттың жылдам шабысы менен кешегі көклем бәхар, енді жадыраған жазғы өз орнын салтанатын ауыстырмақта. Атырап кең жазық далалар жасыл лыпасқа бөленіп, табиаттың бар тіршілігі әрекетке келеді. Құяштан зер нұрлар шашылып, саратанның әптап ысыларында жер қызады. Жаузада жаудай егілген дақылдар өре тұрып, көкке бой созып өседі. Гүлдер құлпырып, дарақлар толық жапырақлап, диқанның кеулін әбден көтеріп, ісін және де шөжелетеді. Әсіресе, тал түстегі құяштың дүн төбеден өзгеше жарқырауы қияш шөлдерде болса, үзіліксіз сағымды пайда етіп, каруанды жолдан адастырады. Жыл 90-ы өтіп сәуірге жетер мәхәлде қойларын толық қозлатып болған шопанның бүгін кеуіл қошы бәлен. Науқан тұтқан білеке шенгей апалардың жібектен маржан жасылын тергізетіғын мәхәлі келді. Ғалекеш болса, күн сана, адызларда ырғалып өскен бейдайдың толықлығын көріп, түйіклеу үсіне кірседі. Ел телегін дәнге, дастырханын нанға толтырады. Кеше ғана жылы жақлардан біз тәрепке келген құслар ата мақанымыздан құтлы қоным тауып, құрық басып, шөже шығарды. Баба дейхан такрар егінлерінде егіп, алтын күзден мол зірхат, ұрысқы несебесін күтеді. Бағманлардың жүзінен күлкі, езеулерінен бақыт үлгісін көру мүмкін. Себебі, Шамензар бағларында миуе жемісілері наубеті менен пісіп, дейхан базарларының текшелерін толтырмақта. Пісікшілік себеп, төгін шашын, арсаншылықты айтпайсаң ба? Шағаладай, ақ көйлекте өз ана мектебіне асыққан оқушылардың шауқым сүрелері гүміз қоңыраудың соңғы сесінен кейін мектептер мүсілі босап қалғандай. Әйне жадыраған жазғы дем алысларын кімлері балалар дем алу орайларында бір жәмәт болып кеуілі өткерсе, басқалары ауылдағы аталарының дидарын сағынып, пайызлы һәм кең харемде шексіз шадылықларға бөлінбекте. Айдын көл, дария каналларда олдырығын шашып, шабақлары өршіп көбейіп атырған бір мәхәлде балықшының кеулі нелерді күсемейді дейсең. Апуайы қармақтың қалқысын бүлкілдетіп, қимылдатып, бірден теренге тартқан қас қағым уақтағы қармақшының ішкі толғанысылары, дыққат ітібары, қиялы, сабыр тақатын үсті-үстіне дүрсілдетіп соққан жүрек кенесіне, бірін-бірі сол бір сүйем шабақ сынақтан өткереді. Көпшілік жұмысшылар минет дем алсын, әйне жазды алуды көзлейді. Қолласы, өзінің күреулі орнына ие бұл маусымның тәкірарланбас мәуірділері оғыры көп. Құяш шұғыласында бриллианттай мөлдір тынық, сан мың реңлер, гаммасы, жылуаланып, үйірліп, атылып тұрған фонтан суы, оннан тараған, миллиардлаған салқын тамшылардың жағымлы лебі жүзінді жуғанда. Екі, қалың қоңыр гүжім терек астында таң саз берген мәхәлдегі жұмсақ ескен жібектей самалдың сипап өтулері жанға қаншелі рахат бағышлайтығын айтпайсаң ба? Мақтанша қораздың ала кеугімнен қышқырулары ше.
Охо, бүгін жаздың пайызлы кешлеріне не жетсін? Қадырлы достлар, көрсетуіміз дәвам етеді. Бізді енді ғана тамашалауға отырған замаласларымызға ассалауму алейкум дейміз. Әм, бүгінгі күніңіз кеуілі өтсін деген жақсы тілеклерімізді білдіріп қоямыз. Міне, сондай жақсы тілеклеріміз менен біз көрсетуімізге келгенде әсепкі мимам менен таныстырып өтеміз. Тақытас районы жеке әмелиятпен шұғыланушы нотариус Динара Бекниязова. Ассалауму алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Ассалауму алейкум, қош келіпсіз. Кеуіл кепиятлар қалай? Жақсы. Сізбені бүгін нотариат системасындағы бүгінгі күндегі өзгерістер, тараудағы жаңалықлар хақында. Әм бүгінгі күнде қандай өзгерістер бар? Бүгінгі күнде нотариат системасында көплеген өзгерістер жүз беріп атыр. Бұны Өзбекстан Республикасы президентінің 28 май 2018 жылғы 37-41 санлы қарарменен, сондай-ақ 58-16 санлы парманына декар әмелге асырылып атыр. Бұнда көшпес мүлікті жараға беру, бейпіл шартнамалар дүзу ендігіден басылап, нотариал тасықылану шарт емес. Сондай-ақ автотранспорт құралыларын басқару һәм пайдалану құқығыменен туысқалар арасында сенімхатлар беру мәжбүри нотариал тасықылануы шарт емес. Бұл екі шартнама мәжбүри тасықылануды талап етпейді ендігіден былай. Көшпес мүлікпен байланысы болған шартнамаларды рәсімилестіруде солардың коммуналдық қызметінен қарыздарлығы, сондай-ақ салық қызметінен қарыздарлығы, кадастр мағлұматынан мағлұматнамаларын алу онлайн режимде әмелге асырылып жатыр қазіргі күнде. Демек, сіз айтқан қарар һәм парманның абзалдығы неде? 37-41 санлы президент қарарының тикарғы мақсаты алдын 3-4 жыл алдын пұқараларымыз ұзындан ұзақ нәубетте тұруы, сондай нотариат системасының ісленуі пәс дәрежеде екенлігі сынға алынды, сондай ақпарат коммуникациядан пайдалануы сынға алынды, һәм ұс қарар қабыл етілді. Бұл қарарға тикар нотариат әрекетін әмелге асырғанда бір ягана дәртше бір айна принципі тикарында әмелге асырылу жолға қойылған. Бұнда әме көшпес мүлікпен байланысы болған шартнамаларды рәсімилестіруде мағлұматларды нотариустың жеке өзі онлайн тәртіпте алады. Ешқандай бұқара бір мемлекеттік органға, яғни коммуналдық қызметіне барып мағлұматнама сұрау талабы бекар етілді. Сондай-ақ юридик шақс нотариуске мұражат етіп келгенде оның мәжілісіне қатынасу, һәм оның мәжіліс баяннамасын, һәм бұйрығын тасдиқлау фактын, сондай-ақ 2019 жыл 1 октябрьден бастап автотранспорт құралларын басқару құқығымен сенімхат беру туысқалар арасында бекар етілді. 2020 жыл 1 январдан бастап дәстлепкі 1-ші базардан алынған көшпес мүлік автотранспорт құралларына грейу, ипотека, лизинг шартнамаларын істеу нотариус тарапынан тасдиқлануы шарт емес. Бұны банктың өзі еркін рәуіште өз системасына қоя алады. Нотариус қызметі автоматтастырылған система сақында есіткенбіз. Осы хақында айтып өтсеңіз. Нотариус автоматтастырылған ақпарат системасы декарында сол салық қызметі, кадастр мағлұматы, сондай-ақ бұқаж бөлімлеріне мағлұматнаманы алу, бұқаралық шақсын тасдиқлайтын мағлұматнамалар тексеру, сондай-ақ суд тарапынан оны бұқараны құқыққа құқықтылығын тексеру сол онлайн тәрізде нотариус тарапынан жеке өзі әмелге асырады. Бұнда келген бұқара нотариусқа тек қана паспорты һәм өзінің мысалы көшпес мүлік істейтін болса кадастрын алып келеді, һәм бұл нотариус автоматтастырылған ақпарат тізімі арқылы кадастрға мағлұмат сұрау жіберіледі. Осы сұрау тикарында оның салықтан, коммуналдық қызметтен қарыздарлық, осы тұрақ жайда неше адам паспорт есабында тұрыпты, солардың бәрі онлайн тәртіпте нотариуске келеді жауабы. Содан кейін
көшпесмілік алсатсы, еркін тәрді істеліне береді. Чуда жақсы, рахмет жауапларыңыз үшін. Енді мне және бір сұрау, Тарауқан неге сұпатында қалқымызға және нелерді айта аласыз? Мен біздерде нотариус тарапынан ісленген әрқайлы шартнамалар, бұқаралар тарапынан аз ғана түсінбеушілік болады. Сонда, мысалы, біздерден су ысылық тармағына елі нотариус автоматтастырылған ақпарат тізіміне жалған баған. Бірақ сол президент парманында айтылған 58-16-та бұл онлайн тәртіпте әмелге асырылуы керек. Елі жалған бағалығы себеліп, бұқаралардың өзінен ұсы мағлұматларды алып келу әмелге асырылыватыр. Сондай ақ бұқараларға айтып қалар едім. Шартнаманы рәсімилестіруде, мысалы, көшпес мүлік болады ма, автотранспорт болады ма, бағасын анық көрсету, себебі дау келіп шыққанда, суд тарапынан осы шартнамаға тигар, өзара келіспеушілік келіп шыққанда, осы шартнаманың осы көрсеткен бағасына судлар әтебар береді. Мысалы, 100 миллионлық жайды біреулер 10 миллион дейді, егер дау келіп шыққанда, осы 10 миллионменен байланысы болып қалады. Демек, көбірек нотариат қызметлерінде халық арасында болып отырған машқалалар. Осылар ақында да айтып өтсеңіз кеңірек. Енді осы машқалаларды айтатын болсам, жаңа нотариус тарапынан көшпес мүлікті алсат шартнамасын істеген кезде коммуналдық қызметінен қарыздарлық мағлұматламаларды алу. Бұнда тикарның онлайн тәртіпте алына деп қойды, бірақ еліге дейін нотариус автоматтастырылған ақпарат системасында су тармағы, сонда ысылық тармағы елі біздерге интеграция болған жол, жалғанған жоқ. Сонда және бір мәселеде, мысалы, енді өту дәуіріне кетіпсіз ғой, нотариус автоматтастырылған тізімде онлайн рәуіште болғанлығы себепті, интернет тармағынан алынғанлығы себепті, көптеген бұқаралардың паспорт ақында мағлұматларында кемшіліктер ұшырап жатыр. Мысалы, бір бұқара келді біздерге, паспорттан тексергенде ол тірі емес, өлген деп не қылғанда. Бірақ өзі келіп тұрды, осындай жағдайлар біздерде көп машқалалар келтіріп шығарады. Одан кейін некеде бар яғни жоқлығы хақында мағлұматтар тексергенде де бір қанша кемшіліктеріміз бар еді. Демек, халқымызға қандай бір қолайлықы кейінгі бір шариатлар бар режеде қандай? Олардың осы қызмет тарауынан пайдаланулары үшін? Халқымызға, бірақ 58-16 салын парманына тигар, егер нотариал тасықылану керек болған шартнамаларда екі тарап болады. Өз шартнамада бір тарап басқа, Өзбекстанның басқа вылайетінде бір тарап басқа вылайетінде болса, аралықтан тұрып рәсімилестіру, шарайат жаратылы, видеоконференция қолану арқалы. Сонда яқы бұқаралар тарапынан ижара шартнамасы екі арзалар, сенімхатлар арқалы нотариал әрекет тасықыланатын болса, оның қағаз нұсқасын әкелместен тұрып, осы наяб рақам дейді ғой, бір белгіленген рақам арқалы әмелге асырылған әмелияты енгізілді әзіргі уақытта. Жүлей жақсы. Рахмет, ерте таңнан уақытыңызды бөліп студиямызда мейман болғаныңыз үшін. Халқымызға, тамаша көлерімізге сұтарау бойынша, өзіңіздің қанегеліңіз бойынша бір қанша мағлұматларды бергеніңіз үшін рахмет. Жұмысларыңызға табыстар тілейміз. Қадірлі достар, көрсетуіміз болса давам етеді. Бұл дүниеде шерін һәм тату, бақытлы тұрмыс үшін тикар жаратып, инсанды инсан, шаңарақты беккем шаңарақ етеді оған. Опадарлық һәм садықлық тымсалы болып кетірген көздал һәм тәкірарланбас хаял қызларымыз, аналарымыз, қайын енелеріміз десек, әйне хақиқатты айтқан боламыз. Хақиқатында да арман, бір күн үйімізде анамыз, яғни сол үйдің бекесі болмаса, үйдің жағдайы хақиқатында да белгілі болып қалады. Дұрыс айтасыз. Құрметлі телетамаша көрерлер, біз бекарға шаңарақ хаққында гәп басылғанымыз жоқ. Шаңарақлардағы татулықты сақлауда үлгі болып келатырған аналарымыз, қайын енелеріміз хаққында таярланып келатырған қайын енелер мектебі рубрикасына нәубетті бермекшіміз. Мархамат, біргелікте тамаша етеміз. Халқымыз әзелден шаңараққа татулық һәм тәрбие мәкәні, мүллет тымсал сыпатында қарап келген. Өйткені отан босағанан басанады. Хақиқатында да ана жұрт келешегі, рауыжлануы һәм тағдыры ең дәслеп шаңарақтағы орталық пенен тығыз байланысылым. Әсіресе үйіміздің періштесі, төріміздің жарасығы болған нұрани аналарымыздың минет һәм өмір жолдары жасларымыз үшін брат мектебі саналады. Пайтақтымыздағы жекетерек мақам бұқаралар жиыны аймағында жасаушы Бекімбетовлар шаңарағы көпшілікке өрнек болы алатұғын шаңарақлардан десек алжаспаған боламыз.
Шаңырақ иесі Тазабай аға менен Қатшагүл апамыз 2 ұл 3 қызды тәрбиелеп қамалға келдірді. Бүгін 20-дан асылам ақылықтың сүйіклі атасы һәм әжесі. Хар бір шаңырақтың бақытлы тұрмысының текарында өз ара хүрмет һәм ауыз біршілік тұрады. Өзге бір шаңырақтан үйімізге иіліп түскен келінің сыңысып кетуінде болса, сол шаңырақтағы барлық адамлардың, әсіресе қайынменнің қолдап-қолдауы керек болады деген пікірлерімен Қатшагүл апа өз сөзін басылады. Шаңырақта қайынменнің орны жүді айрықша. Себебі менің өзімнің әзір үш келінім бар. Үшіншісі ақлық келін екеуі өзімнің қолымда, біреуі қолымда, біреуін басқа шығарып қойыппын. Әне сол келінлерді келін болып түскеннен басылап, соларды өзіңе жүді бейім етіп, тартып, үйретуің керек болады. Өзіне тиісті қағидасы бар әрбір шаңырақ. Соның үшін ол келін өзінің үйбетінде қандай тәлім тәрбие алды. Бұл шаңыраққа келгеннен кейінгі оның үйренісіп кетуі үшін қайынененің орны жүді әлгі белгілі болады. Себебі ол келінді өзіңе жақсы үйретуің керек. Біздің шаңырағымызда мынандай-мынандай нәрселерді жақсы етіп үйреніп алуың керек. Ауқат асудың түрлері білмесе, мысалы, қонақ келгендегі нәрселер, тазалықтың түрлері, бұлардың әмесін келінлерге жақсылап үйретіп, өзіңе жүді бейім етіп тартуың керек. Олан біреудің қызы. Келін келген уақытларында да енді өзінің анасын, ата-анасын тасылап кеткеннен кейін, бүйірге келгеннен кейін, о келінен мені өз анасындай қабылап алуы керек. Екеуміздің арамызда жақсы сөйлесулер болып тұруы керек, мысалы. Әдет туралы, ямаса бір нәрселерді үйрету керек болатын болса, солардың әмесіне жақсылап түсіндірулеріміз керек. Мысалы, менің үлкен келінімнің әз келгені 25 жылдан асылам уақыт болды. Үш баласы бар, Құдайға шүкір, оламы өз келін түсірді, жаңа ақылық келін деп айтып атырман ғой. Солам келген уақытларында біреудің жалғыз қызы еді, бір түйір анау-мынауларға онша үйренісін кіремей, көп уақытларға шығып қиналыңқырап жүрді. Әне сондай уақытлар қайын ене дұрыс жол көрсете алмаса, сондайлардың шаңырақтарының ажыралып кетулері болады. Қайынене жақсы қарау керек келіндерге. Бірден келін келді, мынаның бәрі келінің істейтін жұмыслар деп тасылап қоюға болмайды. Қапталында келін үйреніп кетемен дегенге шекем, өзің бір жағында жүрің көріп істемесең, мынандай ет деп үйретпесең болмайды. Көпшілік уақытларында бір семьяларға келін келсе, мынау келіннің вазипасы деп отырса, уақытларында келін соңынан қайынеге суық қарайтұғын болады. Әне солардың әмесін осы кеуіл бөлетұғын қайынене. Көп нәрселерді, онша сырттан естіп келгенлерді, ямаса ана ерде мынандай деп айтып отырған екен, ямаса сен мынандай екенсің деп бірден кеуіліне тиіп атпастан, әстен түсіндіріп айта білуі керек. Әне сонда ғана үйде оңсық болады, сонда ғана келін өз вазипасын уақытында орнына алатұғын болады. Қайын ене һәм келін арасындағы мұнасебеттің, қарым-қатынастың жақсы болуы сол шаңырақта бақытлы тұрмысқа текар бола алады. Бұнда әлбетте шаңырақ ұйтқысы болған қайын ененің өзі үлгі болады. Демек оның әрбір әрекетінен, сөйлер сөзінен келінлер тәрбие алып бара беретұғын тұрмыс тәжірибесінен көп көреміз. Келін келсе қайын енеге жеңілірек болады деп ойлаймын. Себебі бұрынғыдай асханаға бармайсаң, келіндердің өзілері таярлайды әуел уақытта үйреткеніңмен. Енді адам көбейген сайын масқала көбейеді. Бірақ менің өзімше әзірлер Құдайға шүкір, асханаға бармаймын, ауқат алдыма келеді, барлық кіргімдер әмесі жуылы, уақытында әмен нәрсем таяр. Үлкен келін ең бірінші келгенде апамның орнына апа деп, анам болдың ғой деп апа деп атап еді. Сонымен мына қолымдағы келінім апа деп айтады, бірақ ақылық келінім ене дейді. Мен мама деген онша қосылмаймын. Себебі ол өзінің мамасын мама дегені мақұлдағы, бірақ оны мама деп атау дұрыс емес деп ойлаймын. Ене ме? Ене деп айтуы керек. Қызларыма айтатыным, енді барған жерде тастай барып судай сіңгені жақсы ғой. Қарысы бар үйдің пәрісі бар деген қарағымай, атаңаңа жақсылап қара деймін ең бірінші жерінем. Кейіннен әйтеуір нәрсеге ашулана бермең, артқа тасыланқыраң деген сөздерді айтамын. Енді өзімнің келініме болатын болса, әйтеуір үйде әзі Құдайға шүкір ғой, заман тоқшылық. Солай да болса, айырым үлгере алмай қалған жетіспей тұрған нәрсеге оған еш қапа болма,
Бүгін болмаса, ертең күні бар болады, қарағым, жетісіп кетесің еліде, балаларың, қызларың үлкейеді. Біздерде үлкен кемпір болған уақытларымыз, жүзе жақсы тұрмыста жасайсаң деп жұмсап отырмыз әйтеуір. Беккем Шаңарақ ең дәслеп аймақтың, соң жәмиетіміздің мақтанышы. Олардың істерін үлгі етіп көрсету арқалы, біз және де жас шаңарақлар арасында беккем тұрмысты қалыптастырып бара береміз. Ең басылысы халқымызда жасы үлкендерді құрмет ету, ақыл насиетларын тыңлап, іс тұтудай ағыл апазелетлер бар. Даналық сөздері бар жас үлкендеріміз еліміздің, шаңарағымыздың берекеті болып, олардың арамызда бар екенлігі бізге өз алдына сән бағышлап тұрады. Өз нәубетінде шексіз мехір һәм пыдайылығы, сабыр қанаты һәм шыдамлылығы менен шаңарағымызда тынышлық һәм қатержамлық, татулық һәм бірлік орталығын сақлап, өмірімізге пайыз берекет бағышлайтұғын аналарымызға ұзақ өмір тілейміз. Қиял көзбенен саған қарасам. Аппақ таңдай сұлу арманға толып, ертеңгі күнлерге шарлап тұрасаң, арзу үмітлердің ақ тауы болып. Әрбір адамды келешекке қарай ұмтылдырушы бұл қос қатарлары сүйікті шайырамыз Зүлфия Ысырайылованың қалеміне тиісті. Бүгін бұл шайыр апамызға көпшілік қыздарымыз әуес етеді. Өмірде сондай күшті, озық ойлы инсан болғысы келеді. Дұрыс айтасыз, Тұрнана, ең қуанарлысы республикамызда Зүлфияшы қызларымыз саны артып бармақта. Яғни, Зүлфия сыйлығының лауреатлары. Міне, сондай қызларымыздың бірі Шахзада Базарбаева, Өзбекстан мемлекетлік жаһан тілдері университетінің магистранты. Әзір студиямызда. Ассаламу алейкум, Шахзада. Қош келіпсіз студиямызға. Шахзада, бүгінгі күнде нелерменен бәндісіз? Сол жоғарыда айтып өткеніңіздей, Өзбекстан мемлекеттік жаһан тілдері университетінің бірінші басқышын, магистратурасын табысты тамамладым. Қазірде мен жазғы демалысымда диссертация темамызды біз таңлап алғанбыз. Сол темамызды енді екінші курс соңында біз жақылап шығуымыз керек. Соның үшін қазірде сол диссертация темасын жазу менен бәндпен. Жүдә жақсы. Міне енді Өзбекстан мемлекеттік жаһан тілдері университетінің магистратурасының ингіліс тілі лингвистикасы бойынша оқу атырсыз. Ол жерде көбірек қандай методларда сабақ өтесіз? Магистрантларға қандай уазбалар жүкленген? Көпшілік айтады, магистратурада оқу аңсатлау болады бакалаврға қарағанда дейді. Бірақ мен бұл пікірге ұлыма қосылмаймын, себебі бізде магистратурамызда дерлік 5 күн, 6 күн аптесіне оқимыз. Соның мен біргелікте бізде тек қана сол өземіздің жергілікті оқытушыларымыз емес, бәлкі шет елдік оқытушылар да сабақ береді. Яғни қазір карантин пандемия шариятынан келіп шыққан халда бізде кореялық, негізі шығысы Корея болған, бірақ қазірде Америкада жасап отырған Джихия ісімілі оқытушымыз бар. Бұл оқытушымыз бізге методика сабағынан кіреді, яғни бізде Zoom платформасы арқылы сабақ өтеді. Сенесіз бе, әптеге үш мәрте бұл инсанның сабақ қойылған, лекін тапсырма беру процесі ұлыма басқаша. Сіз бір-бір, мәселен, өзіңіздің группалас оқушыларыңыздан теманы көшіріп те ала алмайсыз, екі біруге беріп те ала алмайсыз, һәм һәр сабақ дауамында сізді бақалап барады. Тек қана сіз Zoom-да оның айтқанларын қарап отырыңыз емес, бәлкі актив түрде қатынасып баруыңыз керек. Һәм жыл жұмағы бойынша сіздің активлігіңіз, сабаққа қатынасқанлығыңыз, тапсырмаларды уақытында орынлағаныңыз һәм-һәмес есепке алынып, жылық баға шығарылады. Біз өзіміздің группаласыларымызбен біргелікте жақсы қатынастық, һәм бұл оқытушымыздан да жақсы сабақлар өздестіріп алдық деп айта аламын. Һәм келешекте егер өзім оқытушы болсам да, міне осы оқытушының методларын пайдаланған болар едім. Жүдә әжәйіп. Шахзада, Зүлфия сыйлығын алғаннан кейін ингіліс тілі бойынша оқуды таңладыңыз, һәм бакалавр басқышын табысты жұмақладыңыз. Қызықтыратын тарапы, оқуға бармастан алдын ингіліс тілін білетін бе едіңіз? Һәм бүгін қаншалы тілді өзілестіре алдыңыз? Осы орында мен ұстазым хақында айтып өткім келеді. Зүлфия сыйлығын алғаннан кейін мен
көпшілік сұрау берді, қайсы оқу орны тапсырасаң, бұл мен жаһан тілдері университетіне тапсыруым анық еді, бірақ қайсы жөнелсе екенлігі елі белгісіз. Мен өзім кішкентайымнан сол журналистикаға қызыққанлығым үшін халықаралық журналистика деген факультеті бар, соған тапсыраман деп, хаттегі құжетлерімді рәсімілестіріп басылап отырған уақытымда, бір күні бір жиналыс болды, сол мәжілісте ұстаз Шарап Уснатиновты көрдім, сол уақытта қайырге тапсырып отырсаң қызым деп сұрау берді. Мен сол халықаралық журналистика факультетіне тапсырып отырпан, не себепті сол халықаралық дәрежедегі журналист болғым келеді деген уақытымда, мен саған мәслихат берейін, ұстазлық мәслихатымды қабыл алсаң, егер өзіңе мақұл түсі, соны қабыл еткенің жақсы деді. Һәм сен халықаралық журналистикаға емес, бәлкі инглиз тілі бағдары бойынша тапсыр. Егер инглиз тілі бағдарына кіріп, ертең журналист боламын десең де, сен инглиз тілін білетұғын дәрежедегі журналист боласаң, онда халықаралыққа арқайын сен шығып кете аласаң деп өзінің пікірін білдірген еді. Һәм сонан бастап мен құжетлерімді расыменен инглиз тілі факультетіне қарап бағдарладым. Һәм Шарап Уснатиновтың сол айтқан мәслихатлары, алтын мәслихатлары деп айта аламын, сол менен инглиз тілі бағдарына қабыл етілдім. Һәм мен бүгінгі күні ұлыма өкінбеймін бұл бағдарға тапсырғаныма. Келешекте өзіміздің орнымызды, жолымызды табу үшін ата-анамыздың, ұстазларымыздың, сондай жол ұлы инсанлардың қызметі де айрықша. Демек, негізінде Шахзада, сіз көпшілікке шайыр қыз болып танылдыңыз. Сізді әмде балалар көрсетулерін, біздің телеканалымыздың балалар көрсетулерін алып барғаныңызды тамаша көрерміз танып отырған болса керек. Енді дөрітушілікте қандай жаңалықлар болып отырды, сіздер хақында да айтып өтсеңіз. Шынымен де 6-шы класс уақытымнан басылап мен балалар көрсетуін алып барғаман, сенің бос уақытың ойлан, ізлен тап. Негізі мен мектеп уақытымнан басылап, хаттекі теманы айтуға да ұялатуғын қыз болдым. Доскаге шығарып тема айтқызатуғын болса деп, ұялып, не айтарымды білмей тұратын едім, оқиман, бірақ айтуға ұялатуғын едім. Бірақ телевидение, радио, һәм соның менен біргелікте қазір жастар агентлігі, істер агентлігі, яғни бұрын Камолот деп айтатын едік, солар менің жәмиетке араластырып, сондай қазір жәмиетте өзінің пікірін анық айта алатын шағзадаға айландырды. Мәселен, телевидениеде де өзімнің қатары теңдестерімнің алдында тұрып, беймәлел сөйлеуім, сөйлеу үшін болса біздер текстілер жазуымыз, һәмесі сол менің бүгінгі күні арқайын өзімнің пікірімді жеткізе алатын дәрежеде тәрбиелады деп айта аламын. Енді тақырыбын айтуға қысынатын, ұялатын шағзаданы телевидениеге қалай, кім басылап келді? Ата-анаңыз ба, я маза бір жақын достыңыз ба? Я өзіңіз сол телевизор арқылы көріп, көрсетулерді көріп қызықтыңыз ба? Кішкентай уақытымнан сол көрсетулердің әмесін көріп баратұғын едім балалар көрсетуін. Һәм сол қоңыстан кішкентай-кішкентай балалар жинап алып, кітайында бейкілеу жерге шығып, қолыма таяқ алып, сөйтіп микрофон етіп, жаңағыларды екі командаға бөліп жарыстырып, ал басыладық деп сөйтіп ойнайтұғын едім да. Менің қызығушылығымды анам көретұғын еді. Үйімде де жаңағы тарақларды алып, анама, ажапаларыма апарып, интервью берсеңші, қандай оқытып сұрбатсыз деп апаратұғын едім да. Әрбір журналист болуды ниет еткен адамның бұл көрінісілері, бұл айтып отырғандар маған жұда таныс. Сол айтқандай, содан қызығушылығымды анам көрді, сөйтіп 6-шы класста сол январь айы еді. Ең бірінші ұстазым Шаргүл Аметованың қолына тапсырды. Ассалам алейкум Қарақалпақстан көрсетуіне мен алып баратұғым болды. Текст жазып берілді маған, текстті ядладым. Бірақ мен ең сол өмірімнен есімнен шықпайтұғын нәрсе бұл Нукс мемлекеттік педагогикалық институтының қасында бірінші съемка болған бізде. Бірақ сол уақытта суретке алу процесінде, сенесіз бе, қазір бұл операторымыз мені көрсе күлетұғын шығар, 7-8 мәрте қайтадан түсірілген. Болды, бұл қыз түсірмеймен болды деген ақырында. Бірақ сол ситуацияның ішінен шығып, өзімнің үстімде таярланып, енді мақтану емес, бірақ бір дегенде съемкаға түсуге беймәлел әрекет ете алатұғын болдым. Бірақ сол есімнен шықпайтұғын бірінші мәртеде 7-8 мәрте қайтадан дубль болғанда менде қателесіп кете бергенмен, ұялғанман, сөздерім есімнен шығып кеткен. Һәм сол мені бірінші мәрте телевидениеге жетеклеген Шаргүл Аметоваға менің шексіз миннетдаршылығым көп. Рахмет, Шахзада. Енді әрбір жасөспірім қызларымыз, зүлфияшы қызларымызға әуес етеді тұрдана. Солай емес пе? Осы сыйлықтың лауреаты сипатында сондай қызларымызға нелерді айтқан болар едіңіз? Мәслихатлеріңіз? Бірінші нәубетті инсан алдына мақсат қойып алу керек. Мақсат қойғандай, мен ертең зүлфия аламан емес, сол мақсат, мәселен, зүлфия аламан ба, соның жолында әрекетлерін әмелге асыру керек. Қосық жазу керек пе, мәселен, спорт арау бойынша, спорт бойынша өзінің жетістікке ерістіріп алу керек. Һәм соның менен біргелікте қосымшасына әуес деген нәрсе болу керек. Мен 2014 жылы Айшолпан Оразымбетова сыйлықты алған уақытында үйіне барып, оның киімін киіп көргенмін. Туфлилерін ішкем киіп көріп, маған жұқсын деп, соны қатты әуес екенмін, арзу еткенмін.
Хауэсім мені сол 2015 жылы бұл сыйлықты алу үшін үлкен сахнаға жетеклет деп айталаман. Хам соның мене біргілікті хамме қызға сол хауэс етіп, өзің үстінде тынымсыз үзленуін маслахат етіп қалған болар едім. Әлбетте, бұл дұрданы үлкен шуап кершілікті жүхілейді әр бір сүлфияшы қызларымызға. Солай емес пе? Әлбетте, қосыламан соның мене біргілікте көпшілік айтады. Бұл сыйлық, мәселен, Зүлфия сыйлығын 2015 жылы, яғни тарихи сәне бұл уақыты Зүлфия ханым Исраилова 100 жасқа толған еді. Сол уақытта қолға кіргізгенмен, бірақ айталатығын нәрсем, сол, яғни 2015 жылға шекем, яғни 17 жыл давамында Шахзаданың ісілеген менетлер үшін берілген сыйлық емес бұл. Бұл Шахзаданың сол 17 жасынан кейін әмелге асырылу үшін тикар болатығын, фундамент болатығын деп айталсам болады. Яғни, мәселен, сыйлықты алғаннан кейін, болды мен аларымды алып болдым, оқуға кірдім деген емес, алып болғаннан кейін қайта мен өзімді көрсетуім керек. Алғаннан кейін сол аламанға шекем қарекет, қандай қарекет еткен болсам, алғаннан кейін оннан көплеу қарекет етуім керек. Мен енді толық үстінен шықтым деп айта алмаймын, бірақ соның қарекетінде мен 2017-18 оқу жылында сол Жаһан тілдері университетінен бізде неше мың студент болса, солардың арасында Науай атындағы мемлекеттік стипендияны қолға кіргіздім. Хам магистратураға да имтиязлы рәвіште, яғни тест сынақларсыз қабыл етілдім. Несіпетсе, бұдан кейін де өзімнің сондай жетістіктеріммен халқымызды қуанту ниетім бар. Демек, Шахзада, сіз жаңа жоғарыда айтып өткеніңіздей, көпшілік шайра қыз сипатында таниды. Енді бәрібір өз үстіңізде істеп жатырсыз, не магистратура бағдарында тәлім алып жатырсыз, давам еттіріп жатырсыз. Дұрытушылығыңызге кейінгі бір қосықларыңыз бар ма, бір кеуілге қонымлы, тыңлаушылардың бір жүректерінен орын алғандай, өзіңізге ұнайтығын? Расымен енді дұрытуш инсан болғаннан кейін, әлбетте ол қалем тербетіп тұру керек деп айталаман. Бірақ қазір мен анық сізге айталмаймын, мәселен, бір хапте алдым, яки бір ай алдым мен қосық жаздым деп. Себебі мен қалем тербетпегеме дерлік бір екі айға шамалас уақыт болды. Себебі қазір жоғарыда айтып өткенде диссертация жұмысыменен бәндпіз. Соның менен біргелікте бізде теориялық һәм әмелі сабақлар болып отырғанлығы себебі біз инглиз тіліндегі текстілерді, яки мысалы хаттегі қос қатарларында біз өзбек тіліне қарақалпақ тіліне аударма істеп көргенбіз. Сол қатары біз Зүлфия ханым Исраилованың да дұрытушілігінен бейпарық болмадық, оның да қосықларын өзбек тіліне қарақалпақ тіліне аударғанбыз. Бірақ қазір мен айтып өтетұғыным, енді өзім алдыма ниет етіп қойған нәрселердің бірі сол соңғы, яғни өзімнің бірінші кітабым шыққан 2014 жыл. Сол кітаптан кейін жазған қосықларымның хамбесін және бір жәме етіп, өзімнің жаңа кітабымды баспадан шығару ниетім бар. Әлбетте, дөрөтуші инсанлар хамеше ізденуде жүреді. Тұрсалай емес пе? Әлбетте, қосыламан. Хам сол уақытта, сол тамаша көйлер дейміз, мүмкін менің қосығыма, қосық қатарларыма қызығатын инсанлар, сол таза кітаптың ішінен біздің таза қосықларымды оқу мүмкіншілігіне ие болады. Бір төртілік оқып берсеңіз, Шахзада, өзіңіз жақсы көрген қосықларды. Мен қазір жаңа Зүлфия ханым хақында гәп кеткеннен кейін сол сахнадағы жарайанлар процестер аз көз алдына өтті да, сол сахнада менің айтқан қосығым, айдын келешекке нық қадем таслап, қазірден ақ олы ісілерді баслап, жаңалықлар ашып елі келешек, заманның ең ағласы болажақ, тумарис ананың ұрпақларымыз, құмар аналықтай батыр боламыз, халық үшін жортамыз біз бір тынбай, сонда ғана қуанышқа толамыз, жасына өшеміз, енді өсіп атырмыз, сөзге емес іске де біз батырмыз, сұлулықта шақсан емге ұқсасақ, әр біріміз гүләйімға татырмыз, қарессізлік құмшасымыз ашылған, игілікілі ісілеріміз хасылдан, минет етіп өсе тұғын жасынан, мен апуайы қарақалпақ қызыма. Жүді жақсы, әжайып. Демек, Шахзада, студиямызда меманда болғаныңыз үшін рахмет. Сіздің оқуларыңызда, алдағы жұмысларыңызда табыслар тілейміз. Сау саламат болын. Міне, ғасаз, ғасаубет дегеніндей, қазір біз режиссеріміз тарапынан тайырлап қойған жақсы бір қосыққа нәубетті беріп, сіздің кеуіл кейпиятыңызды және де көтеріп аламыз. Көрсетуіміз дауам етеді. Міне, әзізлер, көрсетуіміз жұмақланар екен, мүсілі жүйірік атқа мегзес уақыт зымырап өтіп баратыр. Оннан хар біріміз үнемлі пайдалануымыз бұл өмір талабы екенлігін естен шығармайық. Алға қойған жақсы ниетлеріміз, арзу үмітлеріміз бізді және де келешекке қарай нық қадем таслауымызға итермелейді. Олардың орнылануы болса, хар бірімізге қуаныш, хәм және де бақыт бере алады.
Міне осындай қуаныш құшағында жасау бақты әмменізге несіп етсін деген жақсы тілеклерменен бүгінгі көрсетуімізді жұмақлаймыз. Күн дауамында жақсы кейпият жолдасыңыз болсын, және эфир арқалы көрсіскенше сау-саламат болын. Аман болын.